Сәлем достар, сіздермен бірге Мадина. Біз бүгін шайға арналған өте тез әрі оңай дайындалатын керемет үлпілдеген пирог дайындаймыз. Ол үшін менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Бізге 2 жұмыртқамызды ыдысымызға саламыз, оның үстіне шым-шым тұз саламыз, ванильный сахар саламыз, қант салып, бәрін жақсылап араластырамыз. Қантымыз еріп, аппақ массаға айналғанша араластырамыз. Мінекей біздің массамыз дайын. Үстіне жылы сүтті құямыз. Күнбағыс майы құйып, жақсылап араластырамыз. Оның үстіне қопсытқышымызды салып, ұнды електен өткізіп қосамыз. Електен өткізген маңызды, арасына ауа кіріп, біздің қамырымыз жақсы көтеріледі. Ұнды 2-3 бөлікке бөліп қосамыз. Бәрін бірден қоссақ, біздің қамырымыз жақсы көтерілмей қалуы мүмкін. Басылып қалады. Әркімде ұн әрқалай, мен астына граммын жазамын, сіз өз көз мөлшерімен жасаңыз. Мінекей бізде қою осындай масса пайда болды. Формамызға осындай пергамент қағазын төсеп аламыз. Менде форма 22 сантиметр. Артық жерін осылай қиып тастадым. Астын осылай сарымаймен майлауды ұмытпаңыздар. Дайын массамыздың үстіне мен мейіз салдым. Сіздердің қалауларыңызға қарай мейіз, жаңғақ, алма, жеміс жидек салсаңыздар болады. Өте дәмді болып шығады. Қызып тұрған пеште 180 градуста 25-30 минут пісіреміз. Мінекей біздің пирогымыз дайын. Қып-қызыл өте керемет болып пісіп шықты. Пешті өшіріп, 4-5 минут пештің ішінде ұстаймыз. Пирогты толық суығаннан кейін формадан босатамыз. Мінекей асты да үсті де қып-қызыл өте әдемі болып пісіп шықты. Қалауларыңызға қарай бетіне сахарный пудра, шоколад, әртүрлі жеміс-жидектер қойып әрлесеңіздер болады. Мен сахарный пудра септім. Неге қараңыздаршы, өте әдемі болып көтеріліп пісті. Өте дәмді болып шықты. Неге жұмсақ үлпілдеген өте керемет болып пісті.
аузыңызда ериді. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер, жақындарыңызға, балаларыңызға жасап беріңіздер. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.